Бүгін Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Бостандық ауданының тұрғындарымен кездесті. Алдымен әдеттегідей жаздағы жүздесуден кейінгі атқарылған істер мен шешілген шаруалардың қорытындысы айтылды. Аудан әкімі Алтай Рахымбетов халық алдында атқарылған жұмыстарды салаға бөліп жіпке тізді. Сөзінше, тамыз айындағы кездесуде 120-ға жуық сұрақ түскен, оның 40-тан астамы оң шешімін тауыпты. Қалғанына тиісті жауап беріліп, біраз сауал әлі қарастырылу үстінде. Өткен жолы халықты тұрғын үйді жөндеуден өткізу, көшені жарықтандыру, ауданға жаңа қосылған шағын аудандардағы көшеге жарық орнату мәселесі көбірек алаңдатқан еді. Өткен кездесудегі сұрақтарды алдымен салаға бөлдік. Атап айтқанда 14 сұрақ тұрғын үйді жөндеу жайында, 10 көлік инфрақұрылымы, 27-сі көріктендіру бойынша болатын. 13 сауал әлеуметтік саланың сұрағы. Қойылған сауалдардың басым бөлігі шешілді. Қалғандарын ретке келтіру үшін уақыт керек. Мәселен, 2020 жылы 35 көпқабатты үй жөнделеді. 37 үйдегі 66 жеделсаты ауыстырылатын болады. Дәл қазір Атакент сауда көрме орталығының конгресс залында өтіп жатқан кездесу сағат 10:00-де басталды. Осы уақыт аралығында 20-дан астам түрлі саладағы сұрақтар қойылып, тиісті жауап берілді. Кезекке тұрған халықтың қойған сұрақтары әртүрлі. Біразы маза бермейтін шулы ойын-сауық нысандарын, бірі туризмге кір келтіріп жатқандарға арызданды. Енді бірі үйге қол жеткізе алмай жүргендерін айтып көздеріне жас алды. Бостандықтарды тағы қандай сауалдар жиі алаңдатады? Толығырақ қорытынды жаңалықтарда тарқататын боламыз.